Еліміз бойынша 1-11 сынып оқушылары арасында робототехника мен ғылым және техникалық шығармашылықты кең таныту мақсатында сәуір және мамыр айларында робототехника мен бағдарламалаудан RedFest ашық халықаралық фестивалінің облыстық кезеңдері өтеді. Жарысқа 360 мектептің 1000-нан астам оқушысы қатысады. Ал бүгін Тараз қаласында алғаш рет фестивалдің облыстық кезеңі өтті. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Фестиваль ақпарат және қоғамдық даму және оқу-ағарту министрлігінің қолдауымен өткізіліп жатыр. RedFest ұйымдастырушысы инженерлік білім беруді дамыту қоры. Бұл RoboFest фестивалінде Қазақстан халқына қорының қолдауымен және біздің компаниямыздың бірге атсалысып, Қазақстанда 362 мектепке робототехника жинақтары тегін түрде берілген болатын. Соның ішінде Жамбыл облысында 20 мектеп осы робототехника наборларын тегін түрде алды. Әсіресе негізінен берілген ол ауыл мектептеріне берілген болатын. Енді және моноғалалардағы мектептерге. Енді сол робототехника наборларын алған мектептер арасында жарыс өткізілді. Бүкіл ел аумағын қамтитын мұндай байқау алғаш рет өткізіліп отыр. Мұнда оқушылар бағдарламалау және роботтарды жобалаудағы өз дағдыларын сынап, бағалап, жетілдіре алады. Сондықтан бұл шара тұрақты түрде өтіп, техникалық шығармашылық пен бәсекелестіктің арқасында инженерлік білім берудің танымалдығы арта түсетін болады. Бүгінгі фестивальға біз осы сума бойынша, по линию бойынша 3 оқушы әкеліп отырмын. Жамбыл облысы Талас ауданы Шоқан Әлихан атындағы Бөлтіршін ауылының орта мектебінен. Бұл жарысқа 7-14 жас, 17 жас арасында оқушылар келіп отыр. Енді менің бүгінгі оқушыларымның жұмысы сума бойынша 25 сантиметр, 800 грамм салмағы. Бүгінгі жарыста енді мектептің намысын қорғайды деген ойдамын. Облыстық кезеңдердің жеңімпаздары мен жүлдегерлері 2024 жылдың күзінде Астанада Әзербайжан, Өзбекстан, Беларусь және өзге елдер командаларының қатысуымен өтетін халықаралық фестивальге жолдама алады. Наргиза Төреқұл, Аслан Қожахметов, Азамат Бескенов, Шерзет Ньюс.